Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендерім! Баршаңызға қайырлы күн! Бүгінгі видеоның тақырыбы: төрт тауықтан қалай бес жұмыртқа аламыз? Мінекей, бес жұмыртқа алдық. Сіздер қалай ойлайсыздар, комментарийға қалдырып кетіңіздер. Видео басталмастан бұрын, жоқ, тиме, тиме, жарасын. Енді біздер видеомызды бастаймыз. Так, өздеріңіз білесіздер. Қазір бірінші қораны таныстырып кетейін. Қазір видеоның соңында айтатынмын. Кіріңдер, кір, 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 кір. Так, мынау біздің қора. Қора бітті енді, қора бітті. Міне, ана терезе салдық, мына жағы есігі. Енді сыртынан, ішінен майлап тастау керек. Осылай есігі ашылады. Міне, бұл енді примерно 20 тауық спокойно сияды ішіне. 20 тауық спокойно сияды. Қазір бізде төрт тауық, бір әтеш және де тоғыз балапан бар. Енді бір 10 или 20 балапан аламыз и сосын үш төрт тауық аламыз тағы несушкадан. Сол бізге жарайды пока что, мына тауықтар өсіп, балапандар өскенше. Так, қалай алдық? Мына жері, білесіз, бізде шашылып, тиме демей, мына жер бізде шашылып жатқан болатын, білесіз өздеріңіз. Қора ығы жығы болып жатты, мусорлар толып жатты, бетінше шашылып жатқан болатын. Мен жалпы күніне тауықтардан үш жұмыртқа, екі жұмыртқа солай алып жүрдім. Соңғы кездері күніне екі жұмыртқа алатын болдым, бір жұмыртқа ала алмай қалып жүрдім. Сол кеше қораның ішін жинастырып жатқан кезде бір тауығым мына жерге туып тастаған ғой, мына бұрышқа. Менде мына жерде бөшкелер тұр, мынаған тауық сиятындай орын қалып қойған ғой. Бір тауық осының ішіне туып тастаған, үш жұмыртқа туып тастаған. Ол тауық енді, менің ойымша, басқысы келіп жүр ма, басқысы келмей жүр ма, білмеймін, бірақ сол жерге туып тастаған. Сол себепті жұмыртқасын кеше жинап алдым. Тиме деймін, ал, ашып қой, тиме. Сол үшін кеше жинап алған болатын жұмыртқалардың барлығын. Енді ұясы ана жақта, енді ана жаққа туады. Жүріңдер, шығыңдар. Міне, қызым ба, ұста, апар үйге. Осылай біздер жұмыртқа жинаймыз. Енді Алла бұйыртса, тағы тауықтар келеді, қораны майлаймыз. Содан кейін бүгін бізде, міне, айтпақшы, ауа райын көрсетіп қояйын. Бүгін бізде, міне, е, кір, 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 мына бәрі шығады шақал. Бүгін бізде жаңбыр жауып тұр. Так, ана көгершін кірмей қалды кеше. Міне, жаңбыр жауып, бізде керемет болып тұр күн. Бүгін енді жұмыс жасамаймыз, бүгін демаламыз. Кеше қораның барлығын тазалап тастадық. Бүгін өзімізге демалыс жариялаймыз, бүгін демаламыз. Енді Алла бұйыртса, болады ғой. Кір, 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 кір. Достар, келесі видеода көріскенше сау саламатта болыңыздар. Алла бұйырса, тауықтар келгеннен кейін тағы да сіздерге тауықтар туралы видео түсіретін боламыз. Келесі видеода көріскенше сау болыңыздар.